қайырлы күн, құрметті достар! Бүгінгі біздің тақырыбымыз «Мен және интернет» деп аталады. Жалпы барлығымыз қазір 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз. 21-ші ғасыр дегеніміз, өздерің жақсы білесіздер, бұл компьютерлік технологиялардың ғасыры болып табылады. Яғни адамның көптеген қызметін компьютер, яғни технологиялар алмастырып жатыр, иә? Мысалы, қарайтын болсаңыздар, бұрындары самолетке, пойызға билетті, кассаға барып алатын болсаңыздар, қазір кассаға барудың қажеті жоқ, үйде отырып ғаламтормен интернеттен, яғни билеттерді ала аласыздар. Немесе тамақ жаңағы тапсырыс берулеріңізге болады үйге. Немесе баяғыдай банкоматқа барудың қажеті жоқ, телефондағы қосымшалар арқылы барлық жерде төлем жасасаңыздар болады. Яғни адамның өмірін жеңілдетіп жатқанын айтып өткіміз келеді. Интернет және оның мүмкіндіктері оразан зор, бұл күннен күнге кеңейіп келе жатқан оқу мүмкіндіктері. Интернет желісінде оразан зор ақпарат көлемінің қол жетімдігі екен айтқымыз келеді. Және бұдан да басқа сіздер өздеріңіздің іштеріңізден қандай мүмкіндіктер бар, соларды өздеріңіз де ойлап отырсаңыздар. Жалпы интернет сен және сенің қатарластарың үшін несімен тартымды, иә? Әрине, бұл өз-өздеріңізді тануға, танытуға. Одан кейін жаңа бейне жасауға, мысалға, TikTok арқылы атақты болып кетіп, немесе Instagram арқылы атақты болып кетіп, блогер болып атақты болып кетіп, яғни өздерін танытып жатқан тұлғалар өте көп, иә? Одан кейін ақпарат алмасуға мүмкіндігіңіз бар екен. Қызығушылық табуға, мысалға айталық, қыздар мысалы тігін тігуді жаңа қызығатын болса, YouTube-тағы сабақтарды көру арқылы сол тігін тігудің сабақтарын үйреніп, соны жаңағы қызығушылығын дамыту, яғни жетілдіру, немесе ұлдар жиһаз жинау болса, соны үйрену деген сияқты. Яғни дербестікке қол жеткізу, осындай дүниелермен интернет сіздер үшін және сіздердің қатарластарыңыз үшін тартымды болып табылады екен. Жалпы интернетте маған қандай да бір қауіп төнуі мүмкін бе, иә? Соған тоқталып өтейік. Енді ересектердің пікірінше, интернетте 5 түрлі қауіп төнуі мүмкін екен. Бұл біріншісі денсаулыққа кері әсерін тигізеді дейді, яғни сіздің көзіңізге әсер етуі мүмкін, және отырып жұмыс істегеннен кейін үнемі омыртқаңызға әсер етуі мүмкін, қисайып кетуіне, немесе үнемі отырып жұмыс істегеннен кейін белсенді қозғалыс болмағаннан кейін артық салмақ жинауға да мүмкіндік болуы мүмкін. Және келесі виртуалды ортаға терең еніп кетуі, яғни виртуалды әлемнің қайсы екенін және шынайы әлемнің қайсы екенін ажырата алмай қалу. Келесі жағымсыз контентке тап болу, яғни сіздерді зорлыққа итермелейтін, немесе ақша талап ететін, немесе басқа да, яғни жағымсыз әсер ететін сіздерге жағымсыз контенттерге тап болуларыңыз мүмкін. Келесі бейтаныс адамдармен тілдесу, бес саусақ бізде бірдей емес, сол сияқты адамдардың да ниеті, пейілі әртүрлі болып табылады. Сіздерге кері әсер ететін адамдармен танысып, олмен шынайы өмірде араласып кетуіңіз мүмкін, ол адамдар педофил болып шығуы мүмкін деген сияқты, немесе басқа да сіздерге өміріңізге жалпы кері әсер ететін адамдардың қатарынан болуы мүмкін дейді. Бұл әрине ересектердің пікірі, ары қарай кететін болсақ, жалпы гаджеттер мен интернет тәуелділік тудыра алады ма дейді, иә? Компьютерге тәуелділіктің тууына не себепші бола алады екен, осыған тоқталып өтейік. Бұл біріншісі қатарластармен қарым-қатынасының жетіспеушілігі. Яғни адамның қарым-қатынас өзінің қатарластарында достары болмайтын болса, араласатын адам болмаса, ол ондай адамды интернеттен іздей бастайды екен. Келесі ата-ана тарапынан жеткілікті көңіл бөлінбеуі. Яғни ата-анасы бірге сөйлеспейтін болса, оған мейірімін бермейтін болса, ол мейірімді, ол көңілді интернеттен іздей бастайды екен. Келесі өз-өзіне, өзіне сенбеу, өз күшіне сенбеушілік, ұялшақтық. Яғни көптеген адамдар бар, мысалға, әртүрлі оның кемістігі болуы мүмкін, мысалға, денесінде бір жара болуы мүмкін, немесе бір жері қисық болуы мүмкін деген сияқты. Оны ол шынайы өмірде ұялуы мүмкін, ал ғаламторда отырғанда мен ешкім көрмейді деп өзін батыл сезінуі мүмкін. Немесе ұялшақ адамдар болады өз табиғатынан, сөйлеуге ұялу, ортаға енуге ұялу, ал интернетте ол мүлде ұялмауы мүмкін, ашық болуы мүмкін, батыр сезінуі мүмкін. Келесі барлығы сияқты болуды қалау дейді. Яғни барлығы да TikTok түсіреді ғой, мен де TikTok түсірейін. Барлығы да Instagram-да отырады, мен де Instagram-да отырайын деген сияқты ой болуы мүмкін. Ермек не хобби, компьютермен байланысы жоқ, кез келген басқа қызығушылықтардың жоқтығы. Себеп болуы мүмкін. Стресске төмен төзімділік, дау жанжалдарды шеше алмау, қиындықтардан қашып кетуді қалап, қаламторда көп уақытын өткізу,
және қатарластармен және қарама қарсы жынысты адамдармен қарым қатынас құра алмау. Мысалға, қыздар шынайы өмірде жігіттермен араласа алмайтын болса, немесе жігіттер шынайы өмірде қыздармен араласа алмауы мүмкін, ал ғаламторда олар тез тіл табысып кететін адамдардың қатарынан болуы мүмкін. Яғни осылар компьютерге тәуелділікке тууына, яғни себепші болады екен. Сізде компьютерге, интернетке тәуелділік бар ма, жоқ па, оны келесі сұрақтарды өзіңізге қою арқылы білсеңіз болады. Яғни сіз интернетте 24 сағаттың қанша уақытын өткізесіз? Мысалға, 24 сағаттың 13 сағатын өткізесіз ба, әлде 5 сағатын өткізесіз ба? Әдетте интернетте не істейсіз, не қарайсыз? Өзіңіздің көңіл-күйіңіз жағдайыңызды бақылап көрсеңіз, яғни интернетте отырған кезде сіздің жағдайыңыз, көңіл-күйіңіз қандай, ал интернетте отырмаған кезде көңіл-күйіңіз қандай? Интернетке қатты шыққыңыз келетін соншалық өзіңізді тоқтата алмай қаласыз ба? Соңғы уақытта оқудағы үлгеріңіз төмендеп кеткен жоқ па, осыны бақылап көрсеңіз. Жалпы, интернетке тәуелділіктің өзі 9 белгісі бар екен, яғни үнемі онлайн болуды қалау, яғни азанда кірсеңіз де ондай адамдар онлайн отырады, кешкісін кірсеңіз де, түнде кірсеңіз де онлайн отырады екен. Келесі, интернетке шыға алмаған жағдайда ашушаңдыққа бой алдыру, яғни мегабайты бітіп қалатса, немесе үйде ғаламтор жасалмай қалатса, ондай адамдар ашушаң бола бастайды екен. Келесі, виртуалды кеңістіктен шығуды қаламау. Оқу үдерісінде үлгеріміне әсер тигізетін зейін бұзылысы болуы мүмкін. Жеке бас тазалығына немқұрайлы қарау, яғни суға да түспеу, басы май боп отыра беру, азынан кешкеден осы интернетте өткізу, тамақтан бас тарту, немесе компьютерден не телефоннан бас алмай, жүйелі түрде бейберекет тамақтану, яғни тамаққа барлығы шақырған кезде, тамақтан жатқан кезінде отбасы мүшелері келмеу, немесе тамақ ішіп отырса да соткіде отыру, немесе компьютердің алдына тамақты алып кеп алып, осы жерде тамақтану. Айналадағы адамдармен жанжалдасу, шынайы өмірде қарым-қатынастан бас тарту. Барлық ақшасы болса, компьютер мен интернетке салуға дайын тұру. Яғни, осындай 9 белгісі бар екен. Жалпы өзіңіздің бойыңыздан немесе досыңыздың бойыңыздан компьютерге тәуелділіктің 5 немесе одан да көп белгілерін байқаған болсаңыздар, не істеу керек, иә? Яғни, интернет сізді басқарып кетпейінше, сіз интернетті басқарыңыз. Яғни, күнделікті 24 сағаттың қанша уақытын интернетте отыруға арнай аласыз, соны нақты белгілеп алсаңыз. Одан кейін екінші күн тәртібін жасап алсаңыз. Яғни, азында мен 7-де тұрам, сосын таңғы жаттығу, сосын таңғы ас деген сияқты. Яғни, сол кезде өзіңізді реттеуге де көмектеседі. Одан кейін атыс шабысты, кезбелікті ойындарды, логиканы дамытатын ойындармен алмастырсақ. Ұйықтар алдында гаджеттерді қолданудан, әлеуметтік желіге кіруден бас тартсақ. Және егер жаныңызда компьютер жоқ болғандықтан өзіңізді жайсыз сезінсеңіз, сирек қиялға берілсеңіз, көз алдыңызда компьютер ойындарының кейіпкерлері тұрса, онда ұялмаңыз, ол туралы ата-анаңызбен, психологпен сөйлессеңіз болады, және олар сізге жан-жақты қолдау көрсетіп, әртүрлі қиындықтарды жеңуге үйретеді. Және достар, мына жерде мен сіздерге, егер психологқа барғым келмейді, онлайн түрде көмек алғым келеді, мен анонимді түрде көмек алғым келеді дейтін болсаңыздар, көрсетілген сайтқа кіретін болсаңыздар, сіздер сол жақта онлайн түрде сіздерге тегін психологиялық көмек беретін мамандардан көмек ала аласыздар. Жалпы айтып өткім келеді, бұл сайт Қазақстан Республикасының барлық тұрғындарына тегін түрде психологиялық қызмет көрсету үшін, көмек көрсету үшін ашылған сайт болып табылады. Сайт бірнеше бөлімнен тұрады, сол бөлімде балалар мен жасөспірімдер деген бөлімге кіретін болсаңыздар, сіздерге тегін түрде көмек бере алатын психолог, психиатр мамандардың суреттері, олар туралы ақпарат көрсетілген, және жазылу деген батырма бар, сол батырманы басатын болсаңыздар, жалпы аты жөндеріңіз жазсаңыздар болады, немесе аноним деп жазып өтіп, жазылсаңыздар болады, және содан кейін сол адамдар сіздермен хабарласып, сіздерге тегін психологиялық көмек беретін болады. Енді достар, өздеріңіздің өмірлеріңізге сырт көзбен қарап көрейік. Жалпы орташа статистикалық интернетті қолданушы бұл күн 2,5 сағат отырады екен. Бұл дегеніміз бір айда 3 тәулік отырады деген сөз. Яғни жылына 36 тәулік, ал жалпы өміріңізді елестететін болсақ, бұл 6 жыл уақытыңыз интернетте отырады деген сөз. Яғни 6 жыл виртуалды өмір деген өте ұзақ, иә, қарап отырсаңыздар. Жалпы жүргізуші куәлігін алу үшін небәрі 8 тәулік керек екен. Ал суретке түсіп үйрену үшін небәрі 2 тәулік қажет екен. Ал денеңді бабында ұстау үшін небәрі 7 тәулік қажет екен.
Құрметті достар, әрине қазір интернетсіз өмір сүру мүмкін емес, бірақ заманауи технологияларды зиян шегу үшін емес, өз игіліктеріңізге пайдалану маңызды болып табылады. Достар, бүгінгі айтылған тақырып сіздер үшін қызықты болды деген үміттемін. Келесі кездескенше, аман, сау болыңыздар.